Сәлем балақай. Сен бүгін кеше, ертең, бүгін деген ұғымдармен танысасың. Бүгін деп осы күні болған оқиғаларды айтамыз. Суретке қарашы. Қонжық бүгін оянды. Беті қолын жуды. Таңға асын ішті. Күндіз ол серуендеп келді. Кешке жатар алдында кітап оқыды. Содан кейін жуынып, ұйықтады. Осының бәрі бүгін болған оқиға. Есіңе түсірші, бүгін сен не істедің? Кеше деп өтіп кеткен күні болған оқиғаларды айтамыз. Суретке қарашы. Кеше таңертең ол оянып, беті қолын жуып, серуенге шықты. Серуендеп жүріп, ол тиінді кездестірді. Олар екеуі бірге ойнап жүріп, саңырауқұлақ тауып алды. Кешке Қонжық жуынып ал, қайтадан ұйқыға батты. Осының барлығы кеше болды. Өтіп кеткен күні не болғанын есіне түсір. Ал енді ертең деп келесі күні болатын оқиғаларды айтады. Қонжық ертең таңертең оянып, жуынып, таңғы асын ішіп алған соң, әжесінің үйіне қонаққа барады. Қонжық болса, тәтті бал мен ыстық шай ішеді. Ал әжесі оған ертек оқып береді. Ал кешке үйіне келген соң, ол жуынып, ұйықтайды. Ал сен ертең не істейсің? Ойланып көрші. Ал енді қайталайық. Бүгін деп осы күні болған оқиғаларды айтамыз. Кеше деп өтіп кеткен күні болған оқиғаларды айтамыз. Ал ертең деп келесі күні болатын оқиғаларды айтамыз. Жарайсың балақай. Енді сен бүгін, ертең, кеше деген ұғымдарды білесің. Сау бол балақай. Сен мықтысың.